Өңірде бұйыл мал ұрлығымен айналысқан 47 қылмыстық топ құрықталды. Бұл туралы теректі ауданда өткен облыстық полиция департаменті жанындағы консультативті кеңесші органның көшпелі отырысында айтылды. Сондай-ақ барымташылықпен күресу жолдары талқыланды. Мал ұрлығы тірлігі төрттілікпен байланысты тұрғындар үшін түйінді мәселе. Соңғы 5 жылда өңірде 8000-нан астам мал барымталанған. Салдарынан өңір тұрғындарына 493 миллион теңгенің шығыны келтірілді. Осы ретте биыл мал ұрлығының алдын алуға бағытталған бағдарлама жасақталды. Оның аясында полицейлер, прокурорлар, ветеринарлар енген жұмысты оғырылып қызметке кірісті. Жүйелі түрде күре жолдардың бойында ірі ет базарларында ет тасымалдау сатумен айналысатын азаматтар тексеріліп отырады. Жедел іздестіру, тергеу амалдары жүргізіледі. С его начала года было похищено. Жыл басынан бері облыста 1197 бас мал ұрланды. Жедел шаралардың нәтижесінде оның 567-сі кері қайтарылды. Бұл 51,7%. Мысал ретінде Қаратөбе ауданында әрекет еткен қылмыстық топты құрықтау операциясын айтуға болады. Бірнеше адамнан жасақталған топ 4 жыл ішінде ауылдастарының 144 малын барынталаған. Келтірілген шығын 27 миллион теңгені құрады. Шілде айында қылмыскерлер ұзақ мерзімге сотталды. Жалпы биыл мал ұрлығымен айналысқан 235 адам, 47 қылмыстық топ құрықталды. Барымтаның бел алуына бір жағынан тұрғындардың өздері де себепші болуда. Өйткені төрттілікті жайылымға бағусыз жібереді. Мәселен, мал ұрлығының 69%-ында қылмыскерлердің қармағына қараусыз қалған малдар іліккен. Сондай-ақ ұрланғандығы туралы кешіктіріп хабарлауда жиі кездеседі. Біздер де жақсы білеміз ғой, ордада кім малын бағады? Тайпақта кім малын бағады? Қаратөбеде кім малын бағады? Яғни айтқанда біздер кездескенде олармен де айтып жүреміз. Полицияның жұмысы, ол сіздер дәл уақытында айтып, содан кейін полицияға осының бәрін жазып берсеңіз деп. Бірнеде жаңағы олардың номерлері де жоқ. Көршілер бір-бірімен алысатта сосын айтады, мынау менікі, мынау менікі деп. А идентификация болу керек оны, қайдан? Это только с помощью ДНК надо. Облыстық прокуратура 2 жыл бойы бізде дорожный карточный паспортократия, бізде бүкіл пункттерін салып, бой малдың базарға шығып сатылуы, передвижение по трассе, солардың документтерін тексеру. Сон балы қаралып, 2 жылдың ішінде 1 тәулік ішінде атқарылып келді. Сол соң қалай бақылауда түсті, біздер қайтып орнымызға кетті жай. Сондықтан бұл мәселеге қайтадан көңіл бөлу керек. На уровне прокуратураны понимать. GPS трекерлер орнату ұрлықпен күрестің тиімді жолы. Әзірге шаруалар мал бағуда тың технологияларды пайдаланар емес. Мәселен, мұндай әдіспен облыста 2600-ден астам жылқы бағылады екен. Ал бұл жалпы санның 1,7% ғана. Тағы бір түйткіл бағусыз малдардың жолға шығып кетуі. Мұның салдарынан биыл 20 жол көлік оқиғасы орын алды. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Малды қарап санап отыру керек. Екіншіден үлкен мына түнгі уақыттағы малдардың жолға шығып кету мәселелері, солардың бәрі де біздің есепте болды. Солар сұрақтарды қойып, осы болашақта біздер ойлаймыз. Осындай үлкен көкейтесті мәселелерді облыстық мәслихаттың бір кезекті бір сессиясында қаралып, тиісті шешім қабылданып, содан кейін біздер ары қарай осы жұмысты бірге полициямен, жергілікті атқару органдарымен бірге жұмыс жасасақ деп. Отырыста малды идентификациялау, оларға жарық шағылыстырғыш бау тағу сияқты мәселелерді талқыланды. Жалпы мал ұрлығымен күресте тәртіп сақшылары, жергілікті атқарушы билік және қоғамдық ұйымдар бірлесе жұмыс істеуі тиіс. Сонда ғана оң нәтиже болмақ, дейді кеңес мүшелері. Рауан Дәли, Рүстем Ишанов, Асылжан Қадим, Ақжайық арнасы.